9-10 сынып алгебра курсының бір бақылау жұмысын орындайық. Бірінші есебі. Есептің берілгені, теңдеулер жүйесі берілген, шешу керек. Бұл теңдеулер жүйесін біз екі түрлі әдіспен шешіп үйренейік. Бірінші әдісі ол аналитикалық жолменен шешу. Екінші теңдеуден, міне екінші теңдеу көрініп тұрғандай, y белгілі, x қосу 4-ке тең. Міне сол y-тің мәнін үстіңгі бірінші теңдеуге алып барып y-тің орнына қоямыз. Енді ең қарапайым әдісі бұл. Міне y-тің орнына x қосу 4-ті қоямыз. Әрине жақшамен. Бұл 16-ға тең. Сонда бір белгісіз бар, теңдеу аламыз. Жақшаны ашамыз, кәдімгі есептеулерді жүргіземіз. X квадрат қосу 8x қосу 16. 16-ны сол жаққа өткізіп жібере салайық. Сонда плюс 16 мен минус 16 жойылып кетеді. 2x квадрат қосу 8x 0-ге тең болады. 2x-ті жақшадан шығарып жіберейік. Сонда x қосу 4 тең 0-ге. Бұл жерден x тең 0-ге деген шешім шығады. Және x минус 4-ке тең деген шешім шығады. Енді y-терін табайық қасына. y бірінші, x1 десек, y бірінші. Ол x1-дің мән y-тің формуласын алып барып қойсақ, x-тің орнына y1 4-ке тең болады. Ал x2-ні алып барып y-тің формуласына қоятын болсақ, y2 сонда 0-ге тең болып шығады. Ол көрініп тұр ғой деп ойлаймын. Олай болса, теңдеулер жүйесінің екі пар шешімі болады. Оны былай жазсақ болады. Жақшаның ішінде бірінші минус 4-те 0 деген бір пар шешім, және екінші пар шешім ол 0 менен 4. Міне осындай екі пар шешімді аламыз. Бұл жерде ешқандай қиындық жоқ әрине. Ал енді екінші бір әдісінде көре салайық. Бұл жүйені шешудің екінші әдісі графикалық тәсіл. Бірінші тәсіліміз аналитикалық тәсіл, екінші тәсіліміз ол графикалық тәсіл. Яғни графиктің көмегімен шешуге болады бұл жүйенді. Графикалық тәсіл. Ол үшін координата жүйесін саламыз. Мені жобалап көрсете салайын, енді оны сәндеп жатпай қояйын. Координата жүйесін саламыз. Сонда x квадрат плюс y квадрат тең 16 деген бірінші теңдеуіміз ол шеңбердің теңдеуі. Шеңбердің центрі координаталар жүйесінің бас нүктесінде жататын шеңбердің теңдеуі жалпы түрде былай жазылады. X квадрат қосу y квадрат, және ол шеңбердің радиусының квадратына тең. Қарап отырсақ, біздің жүйенің бірінші теңдеуі дәл осы жалпы теңдеуге түсіп тұр. Және радиусы 4-ке тең шеңбердің теңдеуі екені көрініп тұр. Олай болса, координата жүйесінен сол радиусы 4-ке тең шеңберді салу керек. Циркүлмен әрине. Сонда мына нүкте 4 болады, мына нүкте 4 болады, мына нүкте минус 4 болады, мына нүкте минус 4 болады. Бұл теңдеулер жүйесінің бірінші теңдеуінің графигі. Оны қасына жазып қойсақ та болады. Мына шеңбер, ол x квадрат қосу y квадрат тең 4-тің квадраты деген шеңбердің суреті. Ал енді екінші теңдеуді қарастырсақ жүйедегі, ол y-тен x қосу 4 деген, бұл кәдімгі сызықтық функция, графигі түзу сызық болады.
Мұның да графигін салайық. Мұның графигін салсақ, бұлай болады. Ең оңай жолы x-ке 0-ден берсек, y 4-ке тең болады. Бұл бір нүкте. Екіншісі, y тең 0 дейтін болсақ, онда x минус 4-ке тең болады. Бұл екінші нүкте. Бұл екі нүкте берілген сызықтық функцияның графигінің координат осьтерімен қиылысатын нүктесі. Осы екі нүктені салсақ, солар арқылы түзу сызықты жүргізе саламыз. Бұл берілген сызықтық функцияның графигі болады. Салайық, x тең 0 болғанда y 4-ке тең деген ол мына нүкте жоғарыдағы. Ал x тең минус 4 болғанда y тең 0 деген ол мына нүкте. Яғни шеңбердің бірінші y осімен қиылысу нүктесін алдық. Екінші шеңбердің x осімен қиылысу нүктесін алдық. Осы екеуі арқылы сызықтық функцияның графигі өтеді. Ол мынандай түрде өтеді. Міне. Бұл y тең x плюс 4 деген түзу. Ал теңдеулер жүйесінің шешімдерін қалай табамыз дегенде, теңдеулер жүйесінің шешімі болатын нүктелер, ол осы шеңбермен түзудің қиылысу нүктелері. Соны жазып алайық. Жазып алатын болсақ, бірінші қиылысу нүктеміз міне тұр міне. Абсциссасы минус 4-ке тең, ординатасы 0-ге тең. Ал екінші шеңбермен түзудің қиылысу нүктесі, ол мына жоғарыда міне, y осінің бойында. Оның x-і 0-ге тең, y-ге 4-ке тең. Көріп отырғанымыздай, аналитикалық жолмен шығарғанда да, графикалық тәсілмен шығарғанда да, теңдеулер жүйесінің шешімі сол біреу ақ болады. Әрине солай болуы тиіс. Міне теңдеулер жүйесінің бір жеке мысалын қарастырдық. Қазір бақылау жұмысының екінші есебіне өтеміз.